Sır elinin maqtanışı Kazakstan dausı jobasının jeñimpazı Kuralay Meranbek tuğan jerge kelip tälimgeri Sakin Mayğaziyevpen birge konsert ötkizdi. Kızıl Ordanın Qobuzünde kızı telebayqauda özüne senim artıp, kolau körsetken barşa jelestirine alğausız alğısın aytıp, eldin batasın aldı. Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, сахнаның серісі атанған Сакен Майғазиев шұғылалы көктемнің алғашқы күнінде сыр жұртшылығына тамаша тарту жасады. Қазақ өнерінің дамуына өзіндік үлесін қосып жүрген әнші гастрольдік сапарын жыр елінен бастауы бекер емес. Себебі сыр топырағы талай дарынды дүниеге келген киелі мекен. Солардың бірі Қазақстан дауысы жобасы арқылы елімізге танылған талантты өнер иесі Құралай Мейрамбек. Сакен Майғазиев көмейіне қобыз үнін қондырған Құралайдан үлкен үміт күтеді және болашақ та әлемдік деңгейдегі додаларда топ жаратынына сенімді. Сырелдің мақтанышы, қазақ халқының мақтанышы Құралай Мейрамбек сахнаға төселген қыз болса да, байқаудың орны бөлек. Көрерменмен қауышу, контакт жасау, тығыз байланыс орнатудың орны бөлек. Соны сезінсін деген ниетпен жеңімпазды алып келіп отырмын арнайы. Енді бұндай жесеңдай күміс көмей әнші әлемдік деңгейдегі байқауларға да лайықты. Сол үшін бірінші елден бат алсын деп бірінші Қызылордаға аттың басын бұруымыздың да себебі сол. Қазақстан дауысы жобасында Құралайды қазаққа танытқан Қорқыт қобыз әні болатын міне. Ерекше дауысымен талайды таңдай қаққызған өнерпаз бұл әнді сыр жұртшылығына тағы бір мәрте орындап берді. Расында Құралай өзгелерге ұқсамайтын дары әрі дарынды өнерпаз. Оның бойына тектілік әкенің қаны мен ананың сүтімен берілген. Кішкентайынан өнерге жақын өрен Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі Қаракөз Ақдәулетовадан тәлім алды. Ең алғаш облыстық Қызылорда телеарнасының Ботақан фестивалі арқылы киелі сахнаға қадам басқан бала бүркіттің бүгінде томағасы сыпырылып биікке қанат қақты. Құралай болашақта халықаралық байқауларға қатысып Қазақстанның атын әлемге танытсам дейді. Халқымызға рахмет ретінде алғыс білдіріп дауыс бергендер үшін қобалжып жан күйер тілеу қор болғандар үшін біз бүгін ән кешінде өнер көрсетемін. Алдағы уақытта әрине жоспарларым өте көп. Мен ойлаймын, жастардың әрқайсының бір борышы қазақ елін басқа мемлекеттерде өзінің кеудесін көтеріп тұрып қазақтың туы әнұраны желбірегені ол әр жас үшін бір жетістік деп есептеймін. Сондықтан менің де арманым сол үлкен әлемдік сахнада еліміздің қазақы әндерді басқа шетелдік азаматтарға естіртіп, соны әрі қарай дамыта беру менің арманым. Осылайша туған жерге келіп, елдің батасын алған өнер иесі алдағы күндері жобадағы тәлімгері, өнердегі ұстазы Сәкен Майғазиевпен бірге еліміздің бірнеше өңірінде болып концерт өткізбек. Әкімдер Жолтаев, Бауыржан Қожамұратов, Төреған Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.